достар, біздің Шығыс Қазақстан облысы бойынша саяхатымыз әлі де жалғасады. Бұл жолы біз Ұлы Абайдың жолымен Қоңыр-Әулие үңгіріне жол тартамыз. Қоңыр-Әулиеге дейін біз жол жөнекей Күшікбай асуы, әуездің қыстауы бөрілі, одан әрі еңлік пен кебектің ескерткішіне тоқтап, қос ғашықтың елінен қашып тығылған үңгіріне соқтық. Содан кейін әрине Шидебайдағы Абай мен Шәкәрімнің басына барып, ұлылардың рухына тағзым еттік. Міне достар, Семейден 270 шақырымды артқа тастап Қоңыр-Әулиеге де келдік. Міне қарасаңыздар, таудың ішінде үңгір, үңгірдің ішінде көл бар. Қасиетті деп саналатын Қоңыр-Әулие жайында не білгеніміз бар, оның сыры неде? Айтатын боламыз. Қазақстанның киелі жерлер географиясы тізіміне шығыстан кірген санаулы ескерткіштердің қатарында Қоңыр-Әулие үңгірі де бар. Бүгінгі таңда Қоңыр-Әулие үңгірі мемлекет қарамағына алынып, күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіліп, ел игілігіне қызмет етіп отыр. Көне дәуірдің көзінде Қоңыр-Әулие үңгіріне тарихын танып, суының емдік қасиетін сезіну үшін жылына 10 мыңға жуық турист келеді. Қоңыр-Әулие үңгірінің биіктігі 3 метрден басталып 25 метрге дейін жетеді. Ұзындығы 100 метрден асады. Үңгірдің аузы тар, бір адам сиятындай ғана. Ары қарай кіреберіс қуыс кеңейе түсіп, ұзындығы 12 метр, биіктігі 5 метрге дейін болатын кең үңгірге тап боласыз. Күмбез тәрізді биік төбесі бар бөлігінің түкпірінде кішкентай көл бар. Бұл судың емдік қасиеті бар көрінеді. Су деген тап-тастай сұп-суық, мұндағы көлдің температурасы 4 градус дейді, ал жалпы үңгірдің өзінде 4-5 градустай болады температура. Мұндағы шағын көлдің ұзындығы 25 метр. Ені 10, тереңдігі 1,8 метр болғанымен, суының деңгейі жыл мезгілдеріне қарай бір түсіп, бір көтеріліп тұрады. Көлді зерттемек болған мамандар судың түбінде ені мен ұзындығы шамамен 1,10 метр болатын қуыс бар екенін, және оның арғы жағы шегі жоқ. Жер асты суына жалғасып кете баратынын анықтаған екен. Дертіне шипа іздеп келгендер суға 3 немесе 7 рет сүңгіп шығуы керек. Ең бастысы ол адамның ниеті таза болуы қажет. Судың қатты суық болуы адам ағзасына ерекше әсер етеді. Ағза мұздай суық суға түскенде есеңгіреп қалады да, мидың түбіндегі резервтік қорды оятады. Бұл адам ағзасының жаңа қуатпен жұмыс істеуіне негіз болады. Мұнда келетіндер қатарында аяқ-қолы тартылып, сал болып қалған адамдар, сондай-ақ түрлі тері ауруына шалдыққандар, көру қабілеті нашарлағандар және басқа да науқастар бар. Тіпті бір перзентке зар болған ерлі-зайыптылар да қасиетті жерге келіп ниет қылады. Қоңыр-Әулие туралы кейбір деректерде осы үңгірдің қабырғаларында Ұлы Абайдың қолтаңбасы бар екендігі айтылады. Бұрындары келушілер үңгір ішіне шырақ жағып кіргендіктен тас қабырға ысталып, жазулар көрінбей қалған. Заманында бұл үңгірге Абай атамыз жиі келіп тұрған деседі. Ақынның Петербордан келген ұлы Әбішті бір топ жолдастарымен сергіп қайтсын деп Қоңыр-Әулиеге жіберуі ғұлама жазушы Мұхтар Әуезовтің Абай жолы романының өкініште атты тарауында кеңінен баяндалады. Қоңыр-Әулиенің үңгірі деген ол тіптен ерекше. Оның өзіндік бөлек аурасы бар, өзіндік бөлек энергетикасы бар. Барған адам, жалпы Абай жеріне келген адам соны сіңіріп, сезініп қайтуы керек. Енді осы жүрген жүрісімізде, әрбір келген келісімізде жаңа рухани азық аламыз деп отырамыз ғой. Бірақ бір жаман сол физикалық шаршаймыз. Егер де шынымен де бұл сырттан адамдар көп келеді дейді басқа мемлекеттерден. Абай қызықтыратын шығар, бірақ Абай ең алдымен қазаққа керек. Ал ол Атыраудағы, Маңғыстаудағы, немесе Теріскейдегі қазақтың аяғы жету үшін ол қолжетімді болу керек деп ойлаймын. Яғни жаңағы көліктің логистикасы дұрыс жүрген, олардың жолдары, инфрақұрылымы жасалынған, келген адамның бір шайын ішіп, жамбастап бір демін алып, шаршамай жетіп, шаршамай қайтатындай болды. Кейбір аңыздарда Шыңғыс ханның жараланған әскері осы үңгірге келіп суымен емделіп, күш-қуат алған деседі. Достар, Қоңыр-Әулие осы. Егер тылсым табиғатты көргіңіз келсе, немесе сырқатыңызға шипа іздесеңіз, осы жерге келіңіз. Мүмкін дертіңізге дауаны осы үңгірден табатын боларсыз.